Сәлем, достар! Бүгін сендермен Нұрдәулет келетін. Бүгін мен сендермен жай видео түсіруге ғана көрсетемін, қалай түсіреді. Ой, мен сендерге қазір бірдеңе көрсетемін. Почти не ғой, не ана, не, мен ұмытып қалдым не түсіретінімді. Қорқынышты бір байлап тұр, көрдіңіздер ме? Қорқынышты емес, күлкілі сияқты ғой анау. Мен видеом ұнаса, лайк басып, мен каналыма тіркеліңіздер. Кеттік, айтамын. Бір күні бір кемпір болыпты. Сол деген бір балаға айтты: «Ей, мен сені ұрлап кетемін», — депті. Сол кезде анаған айтты: «Жоқ, ұрламаңызшы, мен сізге кәмпит беремін», — депті. Сосын ойланып тұрып, анау жалмауыз кемпір: «Жарайды, кәмпит берсең бер, бірақ сені мен тірідей жеп қоямын», — деді. Анау бала резко қорқып кетті да, «А!» деп қашып кетті. Сосын барып жылап, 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 біреу айтты да: «Ей, неге сен жылап жатсың?» — деді. Сосын барып ол айтты: «Мені жалмауыз кемпір қорқытты», — деді. Сосын барып ол келесі жолы бала үйінде отырса, оған біреу есік ұрыпты. Сол кезде ол кім десе: «Аш, мен жалмауыз кемпірмін, ашпаймын, сен маған ол үшін 1 миллион теңге беруің керексің», — деді. Бітті. Қорқынышты, иә? Сау болыңыздар. Всем пока.